His opponent across the ring in the red corner, wearing blue with silver trim, he weighed in at an official 120 pounds. Tonight, he enters the ring an undefeated professional with 14 victories, six of those victories coming by way of KO, representing his homeland of Yerevan, Armenia, Narek, the dancing killer, Avgaria. Спонсором сегодняшней трансляции букмекерская контора Alimbet. Выбирай проверенного букмекера, делай ставки на alimbet.kz и выигрывай. Итак, первый раунд этого поединка. Нарик Абгарян и Эдуарда Баес. Не так часто, конечно же, мы с вами наблюдаем профессиональных боксеров из Армении. Но, тем не менее, Нарик Абгарян является ярким представителем этой страны. Непобежденный рекорд у этого парня. 14 побед и 0 поражений. Первый раунд. Активно начинает прессинговать сейчас Эдуарда Баес. 8 раундов по 3 минуты нас с вами ожидает. В красном углу Абгарян, и в синем углу его соперник Эдуарда Баес. Пытался сейчас войти в ближнюю дистанцию Баес. Пока что не получается. Проводит, скажем так, такие проводит разведочные мероприятия, назовем это так. И пытался сейчас нанести правый оверхенд, но рефери предупреждает о том, чтобы был осторожнее, потому как нанес удар по затылку своего соперника. Есть преимущество в росте у Эдуарда Баеса, даже видно сейчас невооруженным глазом, на 5 сантиметров выше он своего соперника. Нет, я ошибся, не на 5, даже больше сантиметров выше. На целых 12 сантиметров, если быть точным. 90 секунд до окончания первого раунда, пока у нас ничего необычного в ринге не происходит. По большому счету, Эдуарду Баес делает то, что он и должен делать. Прессингует, не дает пространства для работы. Абгарян весьма хорошо и плотно, скажем так, наносит удары по корпусу своего соперника. Ближняя дистанция оба спортсмена. И на выходе из как раз-таки этой дистанции пытался нанести правый хук Баес. А минута до окончания первого раунда. Левый хук по туловищу сейчас пытался нанести Абгарян. Держит на дистанции джеба своего соперника Баес. И сейчас хорошая была комбинация в исполнении мексиканского боксера. Правый оверхенд. Да, уже оба спортсмена пристрелялись друг к другу и знают уже, что нужно им делать. И сейчас уже активно начинают выбрасывать свои комбинации. Жестко пытался встретить левым хуком боксер из Армении Нарик Абгарян. 10 секунд. Отлично работает сейчас в защите Абгарян. И раунд заканчивается у нас с вами. Пока сложно, конечно, сказать, кто одержал победу в этом раунде, потому как у двух спортсменов были свои лучшие моменты. Давайте послушаем, что скажет Фредди Роуч. Body, bang, bang, okay? Body, head, under, okay? All right? Фредди Роучтың өзі қазір армениялық боксшы Нарек Абгарянды шаршалаңға алып шықты және ақыл кеңестерін айтуда. Көбірек комбинацияларды қолдан деді.
Эдуарда Байс байқа отырсыр бейіктеу ал осы жерде армениялық боксшының джебі қарсыласына дөп деген. Нарек алты мәрте қарсыластарын нокаутпен женген. Оның бүгін қарсыласы Эдуарда Байзе алты мәрте осы нокаутпен женген. Екінші раунд Байз өте белсенді бастаған апперкот. Агварен тарапынан жасалған және оң қолымен хук соққысыда қазір қарсыласына дәл тигенін көріп отырсыр. Джеб өтті. Нарек тарапынан жасалған. Дистанцияны қазір Байыз жақсы сақтауда, бірақ осы дистанцияны бұзып қазір құлашта ұрған оверхенд өткен екен. Дегенмен бірінші раунд енді тәуелсіз төрешілердің шешімі бойынша Байыздың байдасына аяқталған екен. 19-ға жебін біргеген. Екі аяқ отырып қадымды. Қазір құлашта ұрған апперкот соққысы да Байыздың қарсыласына дәл тиді. Рингтің бағана кішкентай екенін Шон Портер атап өткен еді. Әдеттегідей рингтерге қарағанда екі қадам жасасаң бұрышқа тіреліп қалады. Апперкот пен осы жерде Нарек Абганян шығып кеткісі келген. Тағы да апперкот. Көбіне қазір армениялық боксшы қарсыласының шабуылынан шығып кетіп бара жатып соққы жасауға тырысуда. We got a small cut caused by headbutt, top of the head, blue corner, shot. Нарек Абгарянға төреші басын көтеріп жұдырықтасын. Қазір апперкот өтті бүйірінен ұрған армениялық боксшының. Дейін шығып бара жатып та хук соққысын жасап үлгерді. Әдем қашып кетуде. Құлаштай ұрған қарсыласын джеб соққыларын барлығынан да. Бірақ өте көп қимылдауды. 8 раундқа жоспарланған қаншалықты физикалық дайындығы мықты екенін қазір көреміз. Абгарянды. Кім біреудің қабағы жарылған секілді қазір. Шамасы сол Байыздың шығар. Не, әдемі комбинация, бірінші бүйірінен бастады, кейін тура жағына дәл тигізді армениялық боксшы. Соңғы секундтар екінші раундтың. Аз да болса басымдықпен Абгарян бұл раундты өз пайдасына аяқтаған секілді көрінді. Freddy was the most challenging trainer that I ever faced. He just wanted me to stay focused, stay on top of him at every moment. Just trying to make me be working at every second of the round. You know, he's an amazing trainer. Miguel Cotta-ның Freddy Roach туралы естеліктер әрбір деталға қатты мән беретін, әрбір раундтың әр секундында жұмыс істеуді талап ететін деп бұл Коста-Рикалық Порто-Рикалық боксшы өзінің осы бақтер туралы оймен бөлісті. Ал бізде үшінші раунд қадірменді көрермендер Абгарян және Байыз арасындағы жекпе-жек. Байыз джебтермен қазір шабуыл жасап көрген еді, ешқандай пайда шыққан жоқ және төрешінің қазір тоқта дегеннен кейін Абгарян соққы жасап кеткендей көрінді. Ол Байызға басын көтеріп жүріп ескерту жасады. Тағы да рингтің арқасына тіреп қойып екі соққы жасаған еді, өткен жоқ ол, дәл тиген жоқ.
апперкоты мне жанап өтті деп айтуға келетін шығар қарсыласына тоқсуға. Жоқ, екінші раундта көріп отырсыздар, төрешілердің шешімі бойынша Баездің пайдасына аяқталған екен Абгарянның апперкоттары. Тағы да бұрышқа тақап қойып, қазір мексикалық боксшы бірнеше соққыларын дарытты және бұл жерде қарсыластың басын басып алып, төмен басып алып құтылып кетті Нарек. Мексикалық боксшы соңғы 3-4 кездесуін нокаутпен жеңгенін айта кетейік. Даунмен жалпы бірде бір кездесуін бұл жігіт соңына дейін өткізген жоқ екен. Нокдаун нокауттармен жеңген Нарек Абгарян да өзінің бағын айттық басым көпшілікті кездесулерін нокаутпен аяқтаған. Тағы да джептермен бастап отыр шабуылын Эдуардо Баез. Әдемі апперкот оның ортасынан ұрып жіберді. Артқа қайтпайды екен Баез мүлде, тек қана алға-алға. Үш раунд болды, міне үшінші раунд өтіп жатыр, қарсыласын қуып жүр. Апперкотымен жақсы өтті. Тағы да төреші кездесуді тоқтатып, екі боксшыға да ескерту жасады, бастарын көтеріп жұдырықтасындар деп. Апперкот міне Баез тарапынан жасалған сериялы соққылар. Джебі екі жерде өтіп кетті, күтпей қалды Нарек Абгарян ол соққыны. Ал біздің Мадияр Ашкеев ақырында болса жекпе-жек өтетін жерге де келе жатыр. Бағана сөйлескен еді Мадияр Ашкеевпен, жекпе-жегіне бір сағат қалғанда асықпай қонақ үйден шығам деп. Осы Wildcard Boxing спорт залы орналасқан маңайда қонақ үйлердің біріне тоқтаған екен. Қазір жақындап денесін қыздыртып бастағанда шығар. Осы кездесуден кейін біз отандасымыздың жекпе-жегін тамашалайтын боламыз. Қадірменді көрермендер, үш раунд аяқталды. Эдуардо Баез әлі де өте белсенді, рингтің ортасын қарсыласына мүлде беріп жатқан жоқ. Лос-Анджелес қаласында армяндар өте көп орналасқан. Глендейл деген өздерінің бір аудандарда бар екенін айта кетейік. Осы Фредди Роучтың Wildcard спорт кешенінде де біраз армениялық боксшылар дайындалады. Міне үшінші раундтағы ең қызықты сәттер. Екі боксшы да осы жерде соққы алмасып алған екен. Төртінші раунд ортасына келдік кездесудің. Әлі рингтің ортасын Эдуардо Баез берер емес. Апперкоттар екі боксшы тарапынан да жасалған ауаға кетті соққылар. Үшінші раундта Эдуардо Баездің пайдасына аяқталған екен. Ал естеріңізге сала кетейік, көрсетілім баздемеушісі Олимпет сенімді букмекерді таңда. Олимпет нүкте кезетті бәс тігіп жеңіске жет. Ешқандай мүмкіндік беріп жатқан жоқ Баез қазір қарсыласына. Бұрышта тұрып 2-3 соққы жасаған еді, және бұрыштан да шығып кетті осы жерде Абгарян. Әдемі апперкот Эдуардо Баез тарапынан жасалған. Қимыл қозғалысы да азая бастады қазір Нарек.
4 раунд бойы қарсыластан қашып жүруде оңай емес. Сол байыздың маңдайы жарылған секілді. Жақын қашықтықта қайқас тағы да. Мұндай жерлерде енді мұндай қашықтықта Абгарянның басымдыққа ие болатыны белгілі. Қолда қысқа қарсыластың қолының ортасынан соққылар жасап кете алады. Маңдайы жарылған секілді. Баспен ұрып жіберген шығар шамасы. Жекпе-жек барысында Абгарян. Джип әдемі өтті. Барынша қимылдап қашып-қашып бара жатып соққы жасауға тұрысуда Абгарян. Байызды қараңыздар, міне комбинациялық соққылар бірнеше жасаған еді. Армения боксшыға дәл тиді. Тағы да екі апперкот, үшінші апперкот Эдуардо Байыздың басына дәл тиіп отыр. Бүйірден де бір тексеріп көрді. Наректе қара жаяу емес, екі апперкотын жасады. Жақын қашықтықта тұрып алып соққылармен тағы да алмасты. Екі боксшы 10 секунд қалып отыр. 4-ші раундтың аяқталуына және екі хук соққысы Нарек Абгарянның қазір қарсыласына тиіп кетті. Соңында ғана, әйтпесе бұл раундты да мексикалық боксшы өз бақылауында өткізді. Estamos bien, Lalo, estamos bien. Итак, у нас с вами пятый раунд. Этого поединка все так же прессингует активно Эдуардо Байс. За прошедший раунд успел он заработать рассечение на голове, которое, по всей видимости, его не беспокоит, потому как все так же активно прессингует. Но стоит отдать должное, конечно же, Абгаряну, как он здорово работает на отходах сейчас. Нырки, уклоны. Также передвижение на ногах. Все больше прямолинейно работает Эдуардо Байс. Понимает он прекрасно, что по габаритам он намного превышает своего соперника и полностью пользуется этим преимуществом, прессингует, такой вот силовой манере, называется. He feels like that's the best way to get them to take a deep breath. In the blue corner, there's some frustration. They want Baez to trap Narek in the corner. They don't like that Narek is getting out of the corner. When I asked them, how do you trap someone who's moving like this? Sean, you're going to like their answer. They said, we want Baez to go to the bottom. Back to you guys. В углу ринга. Все чаще и чаще уходит он как раз таки уклонами, нырками. После под атаки своего соперника Абгарян, и в такие вот моменты не получается у Байса прижимать канатом, пропускает сейчас левый хук. Байс пытался нанести несколько акцентированных джебов. Спортсмен из Мексики здорово сейчас встретил снова левым хуком, но была рука на месте у Эдуарда Байса. Да, сейчас как раз таки нам показали вот лицо мексиканца. И просто-напросто просечение, вот кровь заливает уже глаза. Сейчас Каттон, конечно же, должен все это исправить, если получится.
или, возможно, даже пригласить врачей. Несколько ударов по корпусу снова наносит Эдуарда. И по переной переводит в голову свою атаку. Да, все так же легко двигает на ногах Абгарян. Пытается сейчас он показать свое преимущество именно в этом аспекте. Ну, мало наносит ударов, конечно же. Больше наносит ударов, скажем так, общее количество ударов у Байса превышает. Ну, это опять-таки не на наш субъективный взгляд. Возможно, полученное рассечение тоже, наверное, скажется на результат. Окажет некое воздействие на судей. Ну, посмотрим, что получится из этого. Пятый раунд тем временем заканчивается у нас. Не стой у канадцев, будь в середине ринга, говорит Фредди Роуч своему подопечному. И подсказывал по поводу комбинаций, связанных с джебом. Дальше вот я не совсем хорошо расслышал. Напомню, что после этого поединка в ринг будут Мадияр Ашкеев и Чарльз Конвор. У нас шестой раунд. Снова активно прессингует своего соперника Байс. Начинает атаку с джеба. Правый кросс. Пытался нанести, но... Сейчас он, конечно же, хорошо работает головой в защите. .50-45 на данный момент дает один из специалистов этого поединка. Но опять-таки это не официальные карточки. Но тем не менее, по итогам прошедших боев мы видим, что в целом, что и говорят нам неофициальные карточки, в целом и судьи склоняются к такому же мнению. Да, вот, не совсем понятно. Сейчас на выходе из ближней дистанции снова пропускает левый хук Абгарян. Да, не получается удерживать, конечно же, Абгаряна своего соперника на своей дистанции. Казалось бы, делает все правильно, но почему-то ударов очень мало. Сам наносит, но пропускает очень много, конечно же. Сейчас ближней станции, мне кажется, не стоит, наверное, ему работать. Но опять-таки на дальней станции тоже есть преимущество у Байса. И, возможно, действительно, размер ринга тоже влияет на ход поединка. Тем временем 90 секунд до окончания шестого раунда. Напомню, что нас ждет 8. Но вот такими темпами что-то не подсказывает, что нас ждет, возможно, ранняя остановка. Потому как просто вкладывается в каждый удар Байс, особенно удары по корпусу своего соперника. Пытался сейчас достать правым оверхендом, но успел уйти, успел убрать голову от этого удара Абгарян. Свою карьеру Эдуард Байс начал в 2013 году. И вот с тех пор провел 20 поединков. Одно поражение, как я уже говорил, есть у него в копилке. И два боя закончились ничейным результатом. Что же касается Нарека Абгаряна, то он свой дебютный поединок провел в 2016 году. И практически свои первые 6 поединков закончил досрочно. Свой последний поединок он провел в 2019 году, буквально год назад, 13 декабря, где одолел Ануара Саласа
Кстати, турнир проходил в Москве. Единогласным решением судей он одержал победу над этим спортсменом. Абгарян мен Байес арасындағы жекпе-жектің 6-шы раунд аяқталды. Бұл 6-шы раунды да мексикалық боксшы толық өз үстемдігінде өзінің пайдасында өткізді. Чарльз Конвеллдің дайындыққа кірісіп кеткенін көріп отырмыз. Біздің Мадияр Ашкеев те қазір дайындығын өткізіп жатқан шығар. Біз міндетті түрде бізге де көрсету керек. Айбын деген бас бапкердің қол астында жаттықты. 10 раундтық жекпе-жек болады. Қадыр мен көрермендер шамамен 30-35 минуттан кейін ол кездесуде өтеді, басталады. Ал біз Абгария мен Байес арасындағы кездесудің 7-ші раундына келіп жеттік. Әзірше толық үстемдік мексикалық боксшыда. Тағы да бірінші номермен жұмыс істеп жатыр. Рингтің ортасын алып апперкот, одан кейін хукты көрдіңіздер. Жақсы өтті. Абгарияның көп соққысы қарсыласына дарымай жатыр, жетпей жатыр, тимей жатыр. Міне тағы да хук соққылары кросспен аяқтап отыр. Апперкот бүйірден Абгариян әдемі жасаған екен. Е, 6-шы раундты да қараңыздар. Эдуардың пайдасына аяқталған 60-54. Қалған 2 раундта армениялық боксшы көп нәрсені өзгерте алмайтын шығар. Оверхендтер, апперкот. Эдуарды Байес тарапынан жасалған құлаштай ұрған бір соққысы да өтіп кетті. Екі ғана соққымен өзінің шабуылын аяқтауда Абгарян. Одан артық соққы жасап та үлгеріп жатқан жоқ. Екінші номермен жұмыс деп үнемі артқа шегініп жүр. Бұрыштан бұрышқа шығып кетуге тырысып. Тағы да бір апперкот Эдуарды Байес тарапынан жасалған. Сол қолмен қуып жүріп хуктарында дарытып үлгерді. Міне тағы да бір құлаштай ұрған соққы тура маңдай жарып кеткен екен. Бірақ айтарлықтай кедергі жасап жатыр деп айта алмаймыз. Раундтың соңғы минуты. Қашып бара жатып қазір Нариктің джебі дәл тиді. Және құлаштай даурған еді, кесіп тұрып тимей қалды. Өзі үш соққы өткізіп армениялық соққысы. Боксшы қазір бір соққысын дарытқан. Соңғы секундтар 7-ші раундтың шалғая тұрып құлаштап бағыттап көрді. Эдуарды Байес және осы жерден 7-ші раундта аяқталды. Бұл раундта да қазір Нарика Абгарян тарапынан тың дүние көргеніміз жоқ. Бұған дейінгі раундтардың стилінде қарқында өтті. Соңғы раунд. Бізге 7-ші раундта болған дөптеген әдемі соққылар. Әрине Байес. Бұл раундта да көп соққы жасады, көп дәл соққы жасады.
Соң раунд қадыр мен көрмейдер. Тағы да солай Эдуардо Байыз өте берседі. Шын өмірмен апперкот бүйірден де жасады. Соққы Джек Дармен соққы жасап көруді. 70-63. Толық басымдыққа ие болып тұр. Әдем бүйірден, одан кейін оң қолмен апперкот соққысында көрдік. Тағы да бүйірден. 7-ал апперкоттар және... Эдуардо Байыз нокаутпен тағы да апперкот. Жақын қашықтықта қазір Тарик Абгарянды шаршады. Қимылдауға тіпті қазір аяқты сегіріп жүруге қатты күші қалмаған. Бір жарым минуттай уақыт қалып отыр. Тағы да рингтің ортасына тұрып алған екі боксшы міне Нариктің бүйірден жасаған соққысы, бірақ артынша үш соққы өткізіп алып отыр қарсыласынан. Міне екі бірдей хук соққылары Эдуардо Байыз тарапынан жасалған. Мексикалық боксшы өте мықты екен физикалық тұрғыда да. Тағы да екі хук соққылары. Ой, міне. Джеппен әйтеуір жеткіздау соққысын. Арек Абгарян. Соңына қарай қарсыласын бұрышқа тығып соққылар жасап жатыр апперкот. Бірақ оның ешқайсы да мексикалық боксшыға өте қатты тиді деп айта алмаймыз. Міне жауапты да ұзаққа созған жоқ. Эдуардо Байыз 4-1 соққымен, комбинациялық соққымен жауап қатып отыр. Соңғы секундтар. Екі кросс соққысы тағы да қолын көтеруден де қалып отыр Нарек Абгарян. Және жекпе-жек аяқталды. Закончился этот поединок. Был богат он на, конечно же, технические действия, особенно в последних, в поздних раундах. Ждем официального решения судей и карточек судейских по итогу этого поединка. Ну и, конечно же, ждем начала главного события вечера, где Мадияр Ашкеев встретится против Чарльза Конуэлла, который также не знает поражений. Итак, закончилось 8 раундов этого поединка. Нарек Абгарян против Эдуардо Байса. И что-то мне подсказывает, что Нарек Абгарян сегодня покинет ринг уже в статусе побежденного спортсмена. All three in favor of the winner by way of unanimous decision. El Fantástico Eduardo Baez. Теряет в графе 0. В графе поражений свой нолик Нарек Абгарян. А Эдуардо Байс одерживает очередную, вот уже 18-ю победу в своем рекорде, в своей статистике.
18-ю победу над Наетом Абгаряном. С чем мы его, конечно же, и поздравляем. Да, он был в этом вечер намного, в этот вечер был намного лучше своего соперника. Активно работал, первым номером прессинговал, давал пространство для Абгаряна. Ну и, конечно же, то, ради чего мы все собрались. Это главное событие вечера. Ждем вот уже через несколько минут, войдут эти парни в ринг и выяснят, кто же сильнее. Мадияр Ашкеев и Чарльз Конвал. Да, изначально, как уже было сказано ранее, должен был состояться их поединок еще весной, если не ошибаюсь, но из-за всемирной пандемии, вируса, затем еще из-за других тоже причин этот поединок отложили. И вот сегодня, практически уже под занавес 2020 года, проводят эти парни свои поединки. Чарльз Конвал, известный, скорее всего, наверное, не только своими выступлениями, но и своим, наверное, предпоследним поединком. Был один такой случай, связанный с его соперником и его поединком. Но по сей день Чарльз Конвал остается непобежденным. 13-0 у этого спортсмена. Также он является участником Олимпийских игр 2016 года. Весьма богатый любительский опыт у этого парня. 10 побед нокаутом из 13 возможных в его карьере. Начал он свой путь в профессионалах в 2017 году. И мы переходим на небольшой перерыв, оставайтесь с нами. Welcome back to Hollywood on a chilly night in December as we have reached the main event. Ring City USA version 3.0 from the world famous Wild Card Boxing Club. His dream to stay intact. And when I asked Joe for his reaction to Charles Итак, мы возвращаемся в зал Wild Card Boxing Gym, где сейчас уже разогревается и разминается соперник Мадияра Ашкеева Чарльз Конвал. Конечно же, сейчас вот наш ведущий и как раз таки сказал об этом случае, связанном с Чарльзом Конвалом. Это, конечно же, трагедия, связанная с именем Патрик Дэй. Сражался Чарльз Конвал с этим парнем, тоже является выходцем из Соединенных Штатов Америки. И после этого поединка, после трех нокдаунов, Патрик Дэй был в срочном порядке госпитализирован в больницу, и спустя трое четверо суток скончался. Затем Чарльз Конвал сделал все возможное, чтобы помочь семье оправиться после трагедии, и в честь этого парня даже сейчас уже после этого выходит в ринг в шортах именно с надписью в честь этого парня Патрика Дэй. Сейчас Шон Портер со своим коллегой рассматривает сильные и слабые стороны Конвала, что нужно сделать Чарльзу Конвалу. Мадияр Ашкеев туралы айтып жатыр. 2015 жылы осы боксқа ауысқан еді. Енді сұхбатында оқысаңыздар болады, қалай жүріп өткен, қалай осы дәрежеге осы күнге жеткен барлығына айтып береді. Алдымен Нью-Йорк қаласына барды, кейін осы Лос-Анджелес қаласына келіп, қазір осы жақта тұрақтанған отбасылы баласы бар екенде білеміз. 14 кездесу өткізген, міне бағанада айттық, үнемі қазақтың шапанын және әкесін қалдырмайтын айтқан едік. Міне сол дәстүрді, сол қалыптан айтпаған. Кеше бұл екі боксшы салмақ өлшеуден де өткен еді, екеуі де 69-9 көрсетті. Бұл екінші орта салмақтың лимиті, екеуі де салмақтарын жақсы жасаған.
Және осы жекпе-жектің алдында бірнеше сағат бұрын Мадияр Ашкеевтің өзімен де сөйлестік. Жағдайым жақсы, көңіл-күйім жаман емес. Дайындық та ойдағыдай өтті дейді. Енді білесіздер, кеше салмақ өлшеді. Бүгін біраз екі боксшы да салмақ қосқаны анық. Кемінде 6-7 келіден қосады. Ал бағана әріптесім де айтты, Чарльз Конуэлл олимпиада ойындарына қатысқан деп. Олимпиада ойындарында 75 келіге дейінгі салмақта өнер көрсеткен. Ал Мадияр Ашкеев бүкіл әлемдік бокс сериясында да өнер көрсеткен еді. Тараздың Меркі қаласында, не? Меркі қаласында дүниеге келген, сол жақта 12 жасында алғашқы мәрте бокс залына барған. Алғашқы бапкерлерінің бірі бауыры Ғани Ашкеев. Айтып кеткеніміз жөн болатын жар. Қазір Мадияр Ашкеевтің жекпе-жегін отбасы, Мадияр Ашкеевтің жалпы отбасы үлкен үлкен жақсы білеміз. Барлығы тамашалап отыр деген ойдамыз. Дұғай-дұғай сәлем жолдаймыз. Барлығымыз тілекшіміз, отандасымыз, батырымыз қазір жеңіске жетеді деген ниетпен отырмыз. Бұл Лос-Анджелес қаласы, даунтаун. Енді Лос-Анджелестің орталығы. Дәл осы орталықта өткенде Майк Тайсон жекпе-жек өткізген еді. Міне Чарльз Конуэлл, жас боксшы, америкалық. Енді түрлі басылымдар әртүрлі ақпараттар жазды. Расында енді мықтыны мықты деп мойындау керек. Чарльз Конуэлл осал емес. Чарльз Конуэлл, I'm going there to fight, I'm going there to dominate, and I'm going there to get that victory. Their moment has come. It's time to tape him up. I'm an action-packed fighter. I bring action. I come to fight. I come to win. I'm definitely going there and close the show. Lace him up. Бокстың қанжалықты мықты екенін көрсетіп, одан кейін соңғы раундтарда құлатуға тырысамын. And let your fists do the talking. Дегенге жет дегіміз келеді. Мадияр Ашкеевке. Мадияр is coming. Мадияр келе жатыр расында. On Ring City, USA. 32 жаста. Now entering the ring for our featured bout of the evening. Жылдан бері осы Америка құрама штаттарында жаттығып дайындалып жүр. Мадияр Ашкеев, қадірменді көрермендер, шаршы алаңға беттеп келе жатыр. Қазақтың көк туы әрине қасында. Жеті кездесуінде қарсыластарын нокаутқа түсірген, жалпы 14 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. Соңғы қарсыласы Родольфо Эзекель Мартинес, оған дейін Игорь Фаньян деген боксшымен де жұдырықтасқан, Алматыда жеңіске жеткен. Дәл осы кездесуге осы Америка құрама штаттарында дайындалды. Бади Маккерттің залында Айван деген жаттықтырушы қазір шаршаланға алып шықты. Шыңғыс деген бауырымызда қазір Мадиярдың қасында. Одан бөлек дәл қазір Мадияр Ашкеевке Қазақстаннан тікелей Бауыржан Рысбек деген бапкер де көмектесіп отырады. Енді бұрын соңды ондай болмаған, онлайн режимінде қазір Бауыржан Рысбек көмектесетін болады. Енді оның қарсыласы 23 жастағы Чарльз Конуэлл. Қадірменді көрермендер, назарларыңызда Огайо штатының тумасы, кәсіпқой бокста 13 кездесу өткізген, 10 кездесуде қарсыласын нокаутқа жіберген, соңғы кездесуін осыдан 2 ай бұрын өткізген. Қазанның 7-сінде Уэнди Тюсант деген америкалық боксшыны жеңген, нокаутпен жеңген. Жалпы биылғы жылы Чарльз Конуэлл өзінің үшінші кездесуін өткізейін деп жатыр. Ақпан айында Рэмсес Агатон деген боксшыдан айласын асырған еді. Ал Мадияр Ашкеев болса 2020 жылғы бірінші кездесуін өткізейін деп тұр. Негізі жоспар бойынша бірнеше кездесу өткізу керек еді. Оған пандемия да кедергі болды. Аздап боксшымызда жарақат алып қалған еді. Енді міне сәтін салып, бұйырып, қадірменді көрермендер,
Сіз бен біз Бандияр Ашкеевтің биылғы жылғы бірінші кәсіпқой бокстағы 15-ші кездесуін тамашалап отырмыз. Қарсыласынан жас едәуір үлкен тәжірибелі әуесқой бокста да талай тәжірибе жинаған Луп Контратес. Сіздер назарларыңызда ринг анонсер Мадияр бауырымызды, батырымызды таныстыруда. Мадияр Ашкеевтің еншісінде WBC, USBA белбеуі бар екенін айта кетейік. Сол белбеуді бүгін ортаға тігіп отыр. Ал Чарльз Конуэлдің еншісінде IBF тұжырымының бір белбеуі бар. Сол белбеу ортаға тасталатын болады. Жалпы екі белбеу сарапқа салынатын айта кетейік. Екеуі де жеңілмеген арасында. Дайындығым керемет. Енді тек қана басты қосып, бұл кездесуді жақсы өткізу керек деген еді Мадияр Ашкеев. Сенеміз. Адырмен көрермендер. Тілекшіміз. Тараздың қазір шапан шешкенде жазуында көретін боламыз. Қадірмен көрермендер шортының белдігіне респект деген жазуы жазып алған Мадияр Ашкеев. Бұл енді боксшымыздың әкесі Марқұм жыл бұрын дүниеге кеткен еді. Сол осы батырымызды туған азаматтың құрметіне баласы белбеуіне жазып шығып отыр. From Cleveland, Ohio, Charles Bad News Conwell. 10 раундқа есептелген, 3 раундта 3 минуттан тұратын. Charles, right here facing me. Боксшылардың таныстыру рәсімінде қадірмен көрермендер аяқталды. Ең маңызды сәт жекпе-жек. Іске сәт дейміз. Бір жаратушы жар болсын. I give you both instructions. I just want to remind you, please listen and follow my instructions at all time. Protect yourself at all time. Fight hard, fight clean. Good luck to both of you. Басты жекпе-жек. Wild Card Box. Боксинг спортзалы Мадияр Ашкеев және Чарльз Конуэлл. Бірінші раунд қадірмен көрермендер. Ал кеттік. Мадияр рингтің ортасына тұрып алған. Бірінші соққыны да отандасымыздың өзі жасады. Ал бүгін көрсетілім бас демеушісі Олимпет екен естеріңізге сала кетек. Сенімді букмекерді таңда олимпет.кз-де бәс тігіп жеңіске жет. Екінші номерге көшіп отыр Мадияр. Екі боксшы да салған жерден ашық айқасқа емес, бірін-бірін аңдысып бағуда. Талай зерттеді, талай негізі үшінші реттен бар бұл жекпе-жек өтіп жатыр қадірмен көрермендер. Конуэлла ақырындап рингтің ортасына көшіп алған, бірақ америкалық боксшы тарапынан ешқандай қауіпті соққыны көргеніміз жоқ. Джептармен Мадиярды бір тексеріп көрді. Мадиярдың құлқы қазір өтпей қалды және бірден клинчке кетті. Әнемі дегенше бір минутта артта қалған екен. Орта дистанцияда бокста ашып жатыр. Міне Ашкеевтің апперкот соққысы қарсыласының қорғанысына тиіп кеткен екен. Джептармен Чарльз аңдуда. Клинч және
Төреш екі боксшын ажыратып отыр. Сериалы соққылар. Мадиярдың тарапынан жасалған Конуэлдің шабуылы қауіпті емес. Енді Мадиярдың өзі бірінші номермен жұмыс етті. Апперкот, тағы да дөпті деп айта алмаймыз. Кроссы да жақсы. Бұл жерде көрешінің тоқта дегеннен кейін соққы жасауға болмайды. 30 секунд қалып отыр. Бірінші раундтың аяғын Мадияр қазір өз пайдасына алып кету керек негізі. Қазір кәсіпқой боксы осы жекпе-жек раундтың аяғын кім белсенді болады, соған басымдықты беріп те жіберетін болды. Әдемі төрт соққылық комбинация. Мадияр Әшкеев тарапынан бүйірден де жасады соққыны. Бірінші раунд аяқталды енді. Бірінші раундта анау айтатындай жойқын соққы болған жоқ. Әлі аңдысып жатыр екі боксшы да. Даңқты Мұхаммед Алиді сөретін көрсетті. It's a bragging right. It's a great feeling. You just know you're the best and that you work hard and that you can just call yourself number one uno. What defines being the best for you? Is that being a unified champion? Is that being the pound for pound number one fighter in the world? What would be the best? I want to be a world champion. I want to be a unified world champion, but I just want to leave a legacy. You want people to remember the name Charles Conway. Құран Бхатия тарапынан қойылған әрине мен әлем чемпионы болғым келеді деп қазір Чарльз Конуэлдің жауап берген сәтінде көрдік. Екінші раунд. Осы жерде Конуэлдің соққысы Мадияр Әшкеевтің қорғанысын бұзып өткен екен. Екінші раунд қайтадан Чарльз Конуэл рингтің ортасын алып алды. Мадияр джептермен соққы жасап көруде. Тағы да клинч. Тағы да жақын қашықтықта клинш. Мадияр осы клинштен шығып бара жатып соққы жасауға тырысқан. Бірінші раунд Мадияр Әшкеевтің пайдасына аяқталған екен. Қадірменді көрермен 10-9 есебімен. Ай, міне қазір құлашта бұрған қарсыласын екі соққысын өткізіп алды және маған қара күреске айналудың ешқандай қажеті жоқ деп ескертуде жасап қойды. Төреші бұрышта апперкоттар Мадияр Әшкеев тарапынан жасалған жақсы шықты. Джеппен артқа қарай қорғаныста да жақсы шыққанын көріп отырмыз. Тағы да жақын қашықтықта бүйірден тиген соққылардың да оңай болмайтынын біз жақсы білеміз. Алайын нокауттарда осы бүйірден өткен соққыдан кейін болып жатады. Тағы да клинш. Енді екеуі де бірін-біріне лайықты қарсылас, екеуі де жеңілмеген. Сондықтан да барлық күштерін ортаға салып жатыр. Ешқайсысы да жеңілгісі келмейді. Әдемі өткіз жүрді қарсыласының апперкотын. Бір минуттай уақыт бар. Міне екі әдемі соққы, бірақ Конуэлді апперкотмен жауап беріп үлгерді бұл жерде. Тағы шабуылда америкалық боксшы. Бірден Мадияр Әшкеев қарсыласын құшақталып бұл жағдайдан да шығып кетті. Кросс қарсыласының қолғабына тиіп кетті. Апперкот джептермен екі джеп соққысын жасады.
кроссы да қазір Мадияр Ашкеевтің қарсыласына жасаған жақсы өтті. Дегенмен Чарльз Конуэлді қарап қалған жоқ. Бұл жерде өзінің соққысын америкалық боксшы да тартып кетті. Тағы да джеппен, одан кейін апперкот. Және соңғы секундтар жұмыс істеп қалу керек осы жерде. Және екінші раунд аяқталды. Don't post up with the hand, push and punch. Let it either punch with it or nothing. He panicking. That's what we want to do. Don't let him push you. Quit letting him push you. If he push you, yes. If he push you, his hands away from his face. Yes. Step back and come up and over. You understand? Yes. Don't let him push you. You know what I mean? If he push you, when he's going back, turn his shoulder. Итак, завершились два раунда этого поединка. Секундан сейчас Чарльз Конуэлл говорил о том, чтобы не позволяя ему толкать себя. Также мы видели в этом раунде очень много клинчей и борьбы в клинче. А я хотел бы напомнить, что спонсором сегодняшней трансляции является букмекерская контора Alimbet. Выбирай проверенного букмекера, делай ставки на alimbet.kz и выигрывай. Итак, третий раунд этого поединка. Чарльз Конуэлл и Мадияр Ашкеев. Главное событие сегодняшнего вечера, напоминаю. 10 раундов по 3 минуты нас с вами ожидает. На кону стоят пояса, которыми владеет Чарльз Конуэлл и Мадияр Ашкеев. Прижимает канатом ринга. Сейчас Конуэлл. Удар по корпусу от американца. Мадияр пока никак не отвечает. Снова клинч. Причем инициатором клинча является и сам Конуэлл. Watch your head. Where'd you get it? You right? No blood, but no blood. Это было устное предупреждение. Замечание, наверное, даже можно так назвать от рефери. Слишком низко опускает голову Мадияр. 13 побед у Чарльза Конуэлла и 14 побед у Мадияра Ашкеева. Половина из этих побед одержаны Мадияром нокаутом. Прижимает канатом сейчас. Начинает работать по корпусу боксер красного угла. До начала этого поединка многие специалисты говорили о том, что, возможно, Чарльз Конуэлл будет фаворитом этого поединка ввиду того, что был более активен в этом году, в отличие от Мадияра Ашкеева, который провел свой последний поединок почти год назад. Конуэлл за этот год уже успел провести два, и вот выходит на третий поединок свой. Хотя, вы знаете, на самом деле этот аспект работает по-разному. Бывает так, что слишком часто выступление тоже вредит и здоровью, и выступлением. Но одно знаю точно, что у Мадияра Ашкеева было предостаточно времени подготовиться, потому как весной еще этот бой должен был произойти, изучить своего соперника. Более того, ввиду пандемии вируса подготовка была немного, скажем так, можно назвать, Валихан, это такой не совсем той, которая была. Почему? Потому что Мадияр был на связи с своим тренером из Нур-Султана, из столицы нашего Казахстана, в Америке по видеоконференции проводил он тренировки 24/7, контролировал, конечно же, состояние своего подопечного, его тренера, и, возможно, в этом тоже была некая сложность. 30 секунд до окончания третьего раунда. Активно работает сейчас Конуэлл. Несколько ударов смог нанести в ближней дистанции. Сближается раз за разом. Да, пока Мадияр не может сейчас нащупать свою дистанцию, свой темп поединка. 10 секунд. Снова по корпусу и левый хук. По голове своего соперника наносит американский боксер. И третий раунд с нами. Третий раунд заканчивается этого поединка. Да, үшінші раунд аяқталды. Екінші раунд Чарльз Конуэлдің пайдасына аяқталған еді. Есеп 19-19 болды. Енді қазір үшінші раундтың нәтижесін күтейік. Get better with responding. I see something.
Give me what I see, okay? Frontals to the chest, man. He's trying to quit. Get back to his body. Жоспарды сақта деп қазір Чарльз Коннеллдің бас бапкері айтып жатқанын көріп отырсыздар. Үш раунд артта қалды. Өте мықты екенін көріп отырмыз Чарльз Коннеллдің. Әзірше рингтің ортасын берер емес. Үшінші раундтағы сәттердегі сіздердің назарларыңызда. Өте клинч те көп болды. Осы жерде бүйірінен соққы өткізіп алған екен Майяр Ашкеев. Төртінші раунд кірісу керек. Қазір екі бірдей қатарынан жепті Майяр Ашкеев өткізіп алды. Тағы да бірінші номермен Чарльз Коннелл жұмыс істеуде. Кросс әдемі Майярдың рапынан жасалған. Одан кейін бірден клинч. Үшінші раундта Чарльз Коннеллдің пайдасына кеткен 29-28. Ақырындап америкалық алға шығып кетті. In Ashkeev's corner, they want him to use the jab and circle around. They don't like seeing his back up against the ropes. They want him to be the aggressor. They want him to back up. Дәл осындай сәттерден шыққан кезде. Өте клинч көп, тағы да жақын қашықтықта Майяр Ашкеевтің апперкоты, одан кейін кросспен өзінің шабуылын аяқтаған. Чарльз Коннелл бір ғана соққымен тоқтап қалып отырған жоқ. Тағы да екі соққысы өтіп кетті америкалықтың. Айбын деген бапкер қазір Майяр Ашкеевке алға-алға деп айтқан ақыл кеңестерінде естідік. Тағы да жақын қашықтықта Майярдың джебі өтті. Бүйірден де соққы жасады. Тұруға болмайды дәл осылай. Қорғаныста қарсыласты күтіп. Мүмкіндік болса өзі Майярдың қазір шабуылды бірінші боп бастаса дұрыс болар еді. Мен әдемі кросс өтті Ашкеевтің, дегенмен артынша апперкотты соққысын өткізіп қойды қарсыласынан. Ақырындап Майяр қазір рингтің ортасын өз қолына ала бастады. Апперкот Ашкеев тарапынан жасалған әдемі. Коннеллдің джеб соққыларынан сақ болу керек. Тез ұрады екен, байқатпай жылдам. Майярды джептермен ақырындап. Ай, қазір апперкот және құлаштай ұрған қарсыласының соққысын өткізгенде, дегенмен Ашкеевтің де жауабы жаман емес. Қайтадан рингтің ортасын алу керек. Тағы да клинч. Соңғы секундтар. Бір-екі соққы жасап кетсе дұрыс болар еді қазір. Жоқ, екі боксшы да жасап үлгере алған жоқ. Төртінші раунд аяқталды. I know Triple J. I visited him and his brothers. I respect to Golovkin. He showed Kazakh flags for all world. Головкин қазақтың көк туын күлі әлемге танытты, құрмет көрсетем, бірақ біздің екеуміздің стиліміз екі түрлі. Мен мықтырақтын, бұл менің уақытым деп қазір Майярдың да ой бөліскен көріп отырмыз. You gotta work. Істеу керексің дейді бапкері де. Бесінші раунд қадірменді көрермендер. Төртінші раундта мына жерде шынтақпен ұрып жіберген.
Чарльз Конуэлл төреші деп байқамаған секілді. Ақырындап-ақырындап Әшкеев қазір рингтің ортасын өз қолына рингтің ортасын өзі ала бастады. Не шабылды да бірінші болып бастап отыр. Қарсыластың қолының үстінен ұрып жіберген соққыда өткен екен. Астынан апперкот және үшінші раундта қазір Чарльз Конуэллдің пайдасына кеткен екен. 39-37. Өкінішке қарай қазір Мадияр Әшкеев екі раунд жеңіліп жатыр қарсыласынан. Тағыда клинч, тағыда клинч. Бір минут өтіп кетті. Бесінші раундтың ішінен ұрды қазір джеппен және кросс өтті. Бір-бір ғана соққымен қазір Мадиярға шабуылын аяқтамау керек. Кемі 3-4 соққымен жасаса дұрыс болар еді. Чарльз Конуэлл көріп отырсыздар. Мүмкіндігінше 3-4 соққы жасап қалуды. Ай, бүйірден міне қазір Чарльз Конуэлл түрлі-түрлі комбинациямен шабуыл жасап соққыларын өткізіп жатыр. Кросс соққысы отандасымыздың ұрған дәлтеген джеп. Иә, осы жерден жасау керек қазір. Көбірек соққы жасап. Қараңыздар, артқа шегініп бара жатқан кезде де Чарльз Конуэлл 3-4 апперкотпен шегініп жатыр. Он секунд соңға джепті де өткізіп алды. Екіншіге қарай. Бесінші раундта артта қалды. Итак, закончился пятый раунд этого поединка. Шестой раунд. Хороший прямой удар в корпус. Мадияра Әшкеева. Пытается сейчас начинать атаку Әшкеев. Пропускает правый кросс. Успешно наносит свою атаку Конвол. Сорок восемь, пока что неофициальные данные в пользу Конвола. Но впереди еще у нас с вами 4 раунда, так что времени предостаточно. Принимает центр ринга Мадияр Әшкеев.
темп поединка значительно, конечно же, снизился по сравнению с первоначальными и начальными раундами этого боя. Снова успешная атака в исполнении Кунула. Отвечает Мадияр Ашкеев. Очень часто находится сам Мадияр у канатов в глухой защите. Снова клинч в исполнении двух боксеров. В росте особо нет сильной разницы между этими двумя спортсменами, а вот размах рук намного больше превышает у Мадияра, нежели Чарльза Конвелла. Charles Conwell, of course, fighting out of the Soul City Boxing Club, trained by Otha Jones Jr. and Roshan Jones. Their advice to Conwell between rounds, they see some quit in body on Ashkayev. They said his body language doesn't look good, and they think Ashkayev wants to quit soon. In terms of tactical advice, they want Conwell to redirect his headshots. They think he's going for the forehead, they want him to aim for Mariar's chin. Back to you guys. Да, безусловно, для болельщиков из Казахстана Мадияр Ашкеев является, наверное, самым именно узнаваемым по выступлениям в составе клуба Нарлан. Здорово сейчас попадает в клинчи. Несколько боковых ударов. Успешно выступал он в составе этого клуба. Пытался сейчас Мадияр вытянуть на свою дистанцию, чтобы встретить ударами, но Чарльз Конвелл не повелся. И раунд заканчивается. Алтыншы раунд аяқталды. Ардақты ағайын Мадияр Ашкеев шамалы қазір рингте енді-енді өзін еркін сезіне бастағандай. Алтыншы раундты да жақсы өткізді негізі. Клинчте тұрған сәтін көрсет. Ал айта кетейік, бүгін көрсетілім бас демеушісі Олимпет, сенімді букмекерді таңда. Олимпет нүкте кезетті бәстігі жеңіске жет. Бапкерді қазір айтып жатыр, Чарльз Конвеллдің соңғы екі раундты жоғалттың деп. Жетінші раунд. Мадияр Ашкеев белсенді бастап отыр джептарымен. Апперкот әдемі қазір Ашкеев тарапынан, бірақ алтыншы раундты қазір Конвеллдің еншісіне берген екен. Төрешілер және құлаштай Чарльздың екі бірде ұрған соққысы Мадиярға тиіп кетті. Бүйірден де Ашкеев соққы өткізді. Екінші сол қолмен де Чарльз Конвеллдің жасаған соққысы бүйірге дәл тиді. Жақын қашықтықтан кету керек секілді негізі. Мадиярдың қолы да шамалы ұзындау Чарльз Конвеллға қарағанда. Дистанциядан көрсе дұрыс болар ма еді дегенде ой болып тұр енді. Апперкот, бірақ екі бірдей қарсыласының апперкотын өткізіп алды. Жақсы қарсыласының соққысын өткізіп жүр. Өз осы жерде соққы жасағанда ғой шіркін.
Ай, қазір сол қолымен Чарльз Конуэллдің жойқын соққысы өтті және дұрыс Мадияр, бұл жерде клинчке кіру керек. Шамал есті жиып алу керек. Don't turn your back like that. Артқа қарап кетіп қалма деді. Чарльз Конуэлл көрдіңіздер, бірден артынан келіп тіпті ұрып жіберуге дайын болып тұрды. Бір минут қалды 7-ші раундтың аяқталуына. Мадияр Ашкеева асап шаршап қалған секілді. Тағы да бұрышта. Ал Конуэлл қарқынға қарқын қосуда. Шыны керек. Бұл раундта да Мадияр көп соққы жасай алмады. Тағы да клинч. Соққы қатты өтіп кеткен секілді. 25 секундтар бар. Ал Чарльз еркін қимылдауда. Кездесу енді басталған секілді. Міне тағы да өкінішке қарай Мадияр тағы да бір соққы өткізіп алды. Апперкот қарсыластың. Бұл жерде тоқтатқан кезде, қазір төреші тоқтатқан кезде артқа қарай жүріп кетудің де қажеті жоқ. Өйткені Чарльз Конуэлл көріп отырсыздар. Тың әлі. Сен аяқтай аласың дейді қазір. And he falling over, you just step in front of him and squat and shoot the up to the hook. You know what I'm saying? Don't let him off the hook. When he's stumbling around, anticipate his step. And step to him, boop, boop. If he go to the right, shoot the boop, boop. If he go to the left, shoot the hook and get up under there. Give me some money, son. Okay? Got you, coach. Кең сталып кеп берші дейді қазір. Баспап кері. Міне осы жерде Чарльз Конуэлл қарағыздар бірден қуып барып соққы жасап жіберуге жақын қалған еді. Негізі білістер жасауға да болатын еді, бірақ төреші дер кезінде араласып үлгерді, қырағылық танытып үлгерді. Бұл жерде Мадияр бұлай босауға болмайды. Сегізінші раунд. Тағы да клинч жақын қашықтықтың өзінен Конуэлл соққы жасап үлгеріп кетті. Бүйірден де соққы өткізіп алды. Енді бір жыл шаршы алаңға шықпағанның өзі үлкен әсер ететіні анық қой. 7-ші раундта Чарльз Конуэллдің пайдасына аяқталды. 68-де 65 болып тұр осылайша есеп. Апперкот Чарльз Конуэлл тарапынан жасалған. Мадияр Ашкеевтің мұрны қанап кеткен екен. Біраз ауырып та қалды. Енді мұның бәрін айтсақ ақтағандай боламыз негізі. Әдемі кросс соққысын жасаған көрдіңіздер Чарльз Конуэллдің. Шамал өз-өзіне келіп алу керек. Мадияр қарсыласын құшақтап. Он раундты да жұдырықтаспағанына Мадияр Ашкеевтің біраз болды. Соң қарсыласын нокаутпен жеңді. Оның алдында да жекпе-жек тоқтап қалған еді. Қазір әдемі апперкот Ашкеев тарапынан, бірақ Чарльз Конуэлл сол апперкоттың үшеуін жасады. Қандай тың е боксшы Чарльз Конуэлл. Рингте ойнап жүр емін еркін. Бір минут қалды 8-ші раундтың аяқталуына. Тағы да кросс соққысынан бұл жерде Ашкеев қарсыласын құтылып кетті. Stop. Separate.
Вот секунд. Қарсыласының ішінде соққы жасап көріп жатырмай деп, бірақ көбісі өтпейді. Өтпейді. Сегізінші раундта аяқталды. Қадірменді көрермендер, Мадияр Әшкеев үшін бұл раундта сәтті болды деп айта алмаймыз. I can't let you take this punishment, Mariar. Huh? Listen to me. I'm gonna give you one more round. If you don't look, listen to me. If you don't look any better, I'm gonna stop the fight. No, hey, you have to show me something. Hey, one more round. Кстати, сейчас секундант говорит Мадьяру, что я не позволю тебе так много пропускать. Я даю тебе еще один раунд, если ты ничего сейчас в этом раунде не покажешь, я останавливаю этот поединок. Что Мадьяр говорит, не нужно останавливать. А второй секундант в углу Мадьярышки говорит о том, что я не узнаю тебя, Мадьяр, что случилось, ты выглядишь не таким, как обычно. Да, возможно, как мы говорили, один из сложных, наверное, на данный момент соперников у Мадьяра в карьере, и поединок складывается не совсем удачно для нашего спортсмена. Ну давайте смотреть, это у нас девятый раунд. Начинает свою атаку с джеба Мадьяр. Чарльз пытается сейчас отвечать также джебом. Пропускает сейчас навстречу. Возможно, секундант сказал Мадьяру для того, чтобы завести, наверное, своего подопечного. Ведь каждому спортсмену нужно подбирать свои ключи. Очередное замечание от рефери в сторону Мадьяра. Несколько атак по туловищу. Вот не совсем понимаю, Валихан, зачем Мадьяр сближается в работу в ближнем бою, ведь действительно есть преимущество в размахе рук. Причем именно большинство ударов своих пропускают именно в ближней дистанции. Будто бы работает именно в том аспекте, в котором Чарльз и, мне кажется, получше сейчас выглядит. Я был жерде расында Чарльз Конуэлл дистанция на зор қысқартып жатқанда анық. Сол үшін де Мадьярда осы жақын қашықтықта жұдырықтасыды. Да, мы в начале поединка видели очень много клинча в исполнении и Мадьяра, и Конвелла. Даже сейчас уже на протяжении 8 раундов мы видим, что Мадьяр почему-то раз за разом старается сблизиться с Чарльзом Конвеллом. Ну, мы этого уже узнаем, наверное, после окончание этого матча. Возможно, все-таки подготовка прошла не самым идеальным, наверное, способом. Минута до окончания девятого раунда этого поединка. Снова идет вперед Мадьяр. Сорок секунд. Занимает центр ринга Ашкеев. Да, буквально видит все атаки Чарльз Конвелл своего оппонента. Снова клинч в исполнении Ашкеева. 20 секунд. Прессингует Конвелл. Зажимает когда-то ринга Мадьяра и несколько ударов. Очень акцентированно по корпусу, одной рукой он перевел сразу же затем в голову. В одностороннем порядке сейчас. Эти удары и раунд заканчивается. Тоғызыншы раундта аяқталды. Бұл раундта біздің боксшымыз үшін сәтті болды деп айта алмаймыз.
Mari, we can't win this fight, okay? We lost every round on this scorecard. This is the smart thing. He is not ahead tonight. We're done, right? We're done? Coach? Coach, we're done? No. Hey, Mariar, understand, please. Mariar, түсінші, өтініш, тоқтатуымыз керек, дейді. Mariar, соңғы раунд, дейді. Жоқ, тоқтатты, қазір мен көрермендер, өкінішке қарай, Мадияр Ашкеевтің басы, бапкерлер қосыны, және Чарльз Конуэлл бұл кездесудің жеңімпазы атанып отыр. Керемет көрсеткіш, 14-ші жеңісіне жетіп отыр. Ал Мадияр Ашкеев өкінішке қарай карьерасында, кәсіпқой боксшы карьерасында бірінші рет жеңілістің кермек дәмін татып отыр. Да, до последнего Мадияр не был согласен с тренером. Ну и до начала 9-го раунда секунданты говорили о том, что еще один раунд слишком много, ты пропускаешь такого количества ущерба, я не хочу, чтобы ты получал. И вот в перерыве между 9-м и 10-м раундом и сам рефери подошел, спросил, что там дальше, будете продолжать или нет. Мадияр, конечно же, не хотел останавливаться, хотел дальше тоже поединок, но Арман, иногда иногда даже тренера, наверное, им, скорее всего, со стороны виднее, что действительно, возможно, и беспокоится за здоровье Мадияра. Бағана өзіңде Чарльз Конуэлдің бұрынғы қарсыласын тағы да, возможно, и это тоже сыграло, наверное. Енді мұның да бір қайыры бар деп есептейміз, қадірмен көрермендер. Ер жігіттің басына нелер келіп, не кетпейді. Мадияр ары қарай жаттығуға жақсылап кірісіп, жеңісті жолына қайта түседі деген сенімдеміз, қадірменді көрермендер. Я, расында 9-шы раундта жалпы жекпе-жек барысында отандасымыз өте көп соққы жіберіп қойды. Және Айвон деген бапкер Мадияр Ашкеев осы кездесуге жаттықтырған тоқтатты. Бұдан артық болмайды деп жатыр. Ал төреші тоқтатамыз ба деп қасына келіп те сұрап кетті. Және Мадияр енді намыс деген жібермей жатыр шіркін Мадиярды да. Оны да түсінуге болады. Бірақ денсаулық керек. Отбасы бар, отбасына керек, туған туысқандарына керек, жалпы денсаулық керек, сондықтан да төрешінің бұл шешімінде де, бапкердің бұл шешімінде дұрыс шығар. Ал Чарльз Конуэлл. Енді